Барлығыңызға сәлем. Салқын уақытта үйде дайындалатын кекске не жетсін. Егер оның құрамында лимон болатын болса, ол тіптен 2 есе қуанышқа алып келеді. Бүгін дайындайтын лимонның кексі өте жұмсақ әрі дәмді және жасалуы өте қарапайым. Дүкеннен алатын заттардың ішінен тек қана бір лимонды алсаңыздар болды. Қалғаны үйіңізде бар деп ойлаймын. Ең алдымен ыдысымызға ұн, крахмал және қопсытқышымызды бірге қосып араластырып аламыз. Одан соң бөлек ыдысқа май және қантты араластырып шанышқымен езіп аламыз. Жақсылап езілгеннен кейін миксермен араластырамыз. Май мен қантымызды араластырып болғаннан кейін шым-шым тұз, лимон суын 30 грамм және де бір лимонның сыртын үккіштен өткізіп үстіне себеміз. Бұны да миксермен болмаса қолмен араластыруға болады. Келесі кезекте 3 жұмыртқамызды алма-кезек миксермен араластырып отырамыз. Яғни бір жұмыртқамызды саламыз, миксерлейміз және қайттан екінші жұмыртқамызды салып, осындай жылтырақ консистенция болғанға дейін араластырамыз. Енді ұнды массамызды жұмыртқалы массамызға саламыз. Барлығын біркелкі етіп араластырамыз. Қамырымыз осындай қою болып шығуы тиіс. Енді формамызды алып, үстін маймен жағып, пергаментті қағазды төсейміз. Алдын ала қыздырылған пеште 180 градус 45 және 60 минут аралығында пісіріп аламыз. Кексіміз қызарған бойда ала берсек болады. Кекстің үстіне глазурь жасаймыз. Ол үшін лимон суы және қанттың тағын бірге араластырамыз. Міне глазуріміз дайын болды. Кексіміз піскеннен кейін толықтай формада суытып аламыз. Толықтай суығаннан кейін глазурімізді үстіне құйып шығамыз. Мінекей осындай дәмді әрі жұмсақ кексіміз дайын болды. Салқын уақытта ыстық шаймен ішуге кеңес беремін. Отбасыларыңызды осындай тәтті кекстармен, пирогтармен қуанта беріңіздер. Сау болыңыздар.